Жеке кәсіпкер Kaspi Pay'ге қалай қосылады? App Store, Play Market немесе App Gallery'ден тегін Kaspi Pay қосымшасын жүктеп алыңыз. Қосымшаны ашып, қосылу не кіру деп басыңыз. Телефон нөміріңізді енгізіңіз. Ары қарай өзіңіздің ЖСН және бизнесіңіздің санатын және атауын көрсетіңіз. Жеке басыңызды растау үшін фото анықтаудан өтіңіз. Kaspi Pay'ге қосылуды аяқтау үшін құжаттарға қол қойыңыз. Тіркелу үшін пароль мен жылдам кіру кодын ойлап табыңыз. Енді Kaspi QR-мен төлем қабылдай бастау үшін сату орнын баптаңыз. Сауда орныңыздың атауын енгізіңіз. Ары қарай оның мекенжайын көрсетіңіз. Елді мекенді таңдаңыз. Көшенің немесе ықшам ауданның атауын және үйдің нөмірін енгізіңіз. Енді осы сату орнында төлем қабылдайтын кассирді қосу керек. Ол үшін қызметкердің телефон нөмірін көрсетіңіз немесе өзіңізді кассир етіп тағайындаңыз. Дайын. Енді Kaspi QR арқылы төлем қабылдай аласыз. Саудаңыз сәтті болсын.